Менің ойымша, Қазақстанның әрбір азаматтарының кредиттерін кешіру керекпіз. Жаңадан үйленген жас жұбайларға тегін пәтер беру керекпіз. Бензинді арзандату керекпіз. Біздің болашағымыз жастардың қолында. Оқуларын полный тегін қылу керекпіз. Аурухана бәріне тегін болу керек. Және де пенсияның жасын қысқарту керекпіз біз деген. Құрметті әріптестер, жиналысты бастаймыз. Камера есть, мотор. Егер де мына ата-аналары балаларына ұрысып жатса, балаларын алып қояйық. Қош келдіңіз отағасы. Депутат болғаныңыз құтты болсын. Мә, ант бергенді өлтірген шығарсың. Антты қайдан бірақ? Инстаграмда хитсің ғой. 148,000 просмотр ұрып тұрғасың. Подписывайтесь. 2026 жыл сайлау бітті, ант беруге бір күн қалғанда. Қазақстан халқына, Қазақстан халқына, Қазақстан халқына, Қазақстан халқына, Қазақстан халқына, Қазақстан халқына. Тәуелсіз тұғыры, тәуелсіз тұғыры, тәуелсіз тұғыры, тәуелсіз тұғыры.